Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Кентаудағы нөмірі 5-ші жылу энерго орталығына барып, жылу беру барысымен және қазандықтарды жөндеу жұмыстарымен танысты. Мердігермен осы салаға жауапты басшылардың есебін тыңдап, пікір алмасты. Тиісті тапсырмалар берді. Кентаудағы жылу энерго орталығының жөндеу жұмыстары қарқынды түрде жүргізілуде. Қазіргі таңда екі қазандықтың жөндеу жұмыстары аяқталып, іске қосылған. Қазір кешенді сынақ жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал 90 айының соңына дейін нөмірі 7-12 қазандықтардың жөндеу жұмыстары аяқтап, іске қосу жоспарланып отыр.